这里面就带了个主机嘛，电脑版嘛。对呀、对呀、对。现在它就是我们刚刚编的那个程序。那这两个相差多少？相差这个估计也就相差十多块钱吧，20，这个是单旋钮的，应该相差的多一点，20多块钱吧。Elektrolüsünün ayırması Brönükü buldurdu. İçinde kompüter mi var da. Бұл өзің қалағандай уақытын, мынаның тездігін, түрлерін өлчеп алсаң болады екен, теңсеп. Бұл болса жөнөкөй эле да. 还没出货呢嘛。 Бирөө жанакы 还没出货呢。这个上 对，这个商标的还没出货呢。然后呢， Мынаудан ылдамдыгын азайтып көбөйтө турган 这个电机都是配的稍微大一点。 режимдери бар экен да. Bunu basıp tutsan, davuttan çıkan aletine gelet eкен да.